Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hadirmende de Müslüman bavurlar, Allah Ta'ala her bir vaxtlarımızda berekelde hayırlı kılsın. Jalpı biz ötken sabahlarımızda aytkan bolatın biz Kur'an Kerim'de bir sürü yani dua maksatında bizge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimizin ümmetine yani sizlerden bizlerge berilgen sonday bir ayet Bakara suresindegi eri ayet eri dua maksatında Peygamberimizin ümmetine berilgen en ulu dua ol kanday dua ya da Rabbena atina duası Rabbena atina duası. Rabbena atina bu iki dünyanın jaksılığı, iki dünyanın berekesi, iki dünyanın bahtı, iki dünyanın ızgılıkları. Barlık adam balasının canına, ömürüne kanday kajetlikler boladı. Sol nağmetlerinin barlığı osu Rabbena atina duasının işine jinalgan eken. Hürmetli Müslüman bağırlar. Allah Ta'ala ne dedi? Kim de kim bu ömürden nığmetin, bu ömürden jaksılığın kalıp tek osu ömür, üçün ömür süretin bolsa onu oğan berim dünyasın dedi. Bırak ve mâ lehum fil ahireti min khulaq yani min nasip. Ahirette ol üçün bir nesibe bolmaydı dedi. Енді бұны қалай ашықтаймыз дейтін болсақ, көптеген ғалымдар әртүрлі жаңағы жерде тәуил дейді ғой, тәпсір жасаған ғалымдар, тәуил жасаған ғалымдар болған. Бір ғалымдар бұны мұсылман емес адамдар, мұсылман емес адамдар, яғни тек қана маған иман, ислам қажет емес, осы өмірде бақытты болсам өмірімнің соңына дейін қалғаны маған керек емес дейтін адамдар үшін деп те тәпсірлеген адамдар болған екен. Немесе мұсылман болып тұрып, ахиреттің ісін немқұрайлы тастап қойған адамдар. Ахиреттің ісін кейін көреміз, кейін көреміз уақыты келгенде деп тастап қойған адамдар деп те тәпсірлеген. Тіпті кейбір тәпсіршілер Имам Насафи қажылыққа барып тұрып тек қана дүние сұраған адамдар деп тапсырылған. Қажылыққа қасиетті Арафат жеріне барып, маған ақыретті есін алмай, тек осы дүниені сұрай берген адамды. Дүниені сұрайсың ғой енді, бірақ екі дүниені сұра деп тұр оның жалғасындағы аяты. Ва минхум ма йақулу Роббана атина фид-дунья хасанатан ва фил-ахирати хасанатан ва қина азабан-нар улайка лахум насибум. Не дейді? Енді бір адамдар болады дейді. Маған Раббым бұл дүниенің де жақсылығын бер. Ахиреттің де жақсылығын бер, және тозақ отынан сақта деген адамдар. Енді жақсылық, бұл жерде хасана мағынасына келіп тоқтасақ. Енді хасана, ғұламалар айтады, ғалымдар бұны әр түрлі тапсырлеген. Кейбір ғұламалар бұл өмірдегі жақсылықты ілім деп тапсырлеген, хикмет деген, салихалы жар деген, деннің саулығы деген, ырзықтың мол болуы деген, адал кәсіп деген сол сынды Аллаға жақындататын істеп сондай бір жаңағы жерде әртүрлі тәпсірлер жасаған. Бірақ дегенмен де ғұламалар бұл аятты алады хасана деген сөз, яғни бұл жерде белгілі бір біз айтқандай дейді, мынандай санаулы жақсылықтар емес дейді да. Бұның ішінде жалпы өмірімізге не қандай нәрсе керек, соның барлығы бар деп тапсырылған ғалымдар болған екен. Не ойлайсың деген екен де барлығы. Өйткені кейбір ғұламалар айтқан, адам, мұсылман адам басқа ешқандай дұға тілемесе, осы дұғаны тілей берсе жеткілікті деген де. Жұмыс істейтін адам, адал кәсіп іздеген адам осы дұғаны жасасын. Үйленгісі келген адам осы дұғаны жасасын. Ілім жолына түсіп, Құран жаттағысы келген адам осы дұғаны айтсын. Үй алғысы келген адам, үй салғысы келген адам деп көптеген ғұламалар осындай тәпсірлер жасаған. Енді
Енді әрекет пен нәсіпке келгенде. Енді дұға мен мәселе шешіле ме? Сұрақ, үлкен сұрақ. Дұға мен осы жалпы Роббана тені дұғасы болсын, қандай дұға? Бір жерде ешқандай әрекет жасамастан Алладан тек дұға сұрап мәселені шешеліміз ба дейді. Қазір енді күнімізде осындай жаңағы жерде мәселелер туындап жатыр. Әлбетте, Алла беруші. Алла берушісінде ешқандай күмән жоқ. Алла жомарт. Алла кәрим. Бірақ Алла Тағаланың біз айттық ия, мынау жер бетіне қойған несі бар? Физикалық заңдылығы бар. Физикалық заңдылығы бар. Сен оның шарттарын жасамасаң, сенде ондай нәрсе болмайды, орындалмайды. Дұрыс, Алла Тағала тарзиқ, рызық беруші, Алла Тағала жаратушы, Алла Тағала басыңа бәленді беретін Алла Тағала, жақсылықта беретін Алла Тағала, барлық нәрсе Алланың қалауымен, құбылысымен болады. Бірақ осы жерде көптеген адамдар өзінің басына түскен қиыншылықтарды, немесе өзінің қолымен жасаған қылмыстарды, немесе өзінің немқұрайлығымен жаңағы жерде жете алмай қалған нәрсесін Аллаға жауып жатады жаңағы. Тағдырға Аллаға жауып жатады. Алла Тағала құлдарына зұлымдық жасаушы емес. Уәмәллаһу бидзуллами лил ибад. Алла Тағала құлдарына ешқандай әсте зұлымдық жасаушы емес. Енді бізбенен мұсылмандар мен мұсылман емес қауымдарды осы жерде бір салыстырып қарайтын болсақ, қазір күнімізде мұсылман емес өлкелер, мемлекеттер қазір ислам әлемінен қандай дәрежеде алға шыққанын көреміз, дұрыс па? Мойындаймыз. Қазір күніміздегі мынау жеткен адам баласының жалпы технологиясы меңгерген үлкен жаңағы жерде біз әлі оны жасап шығармақ былай тұрсын, оны әлі қолданып та үлгере алмай жатырмыз да. Тіпті қолдану тәсілін де білмейміз, оны жасап шығару былай тұрсын да. Мысалы, біздер де неге сол нәрсеге жасамасқа, біздер де сол нәрсеге неге жасай алмадық мәселен да. Біздер сол ғылымды, сол жаңағы жерде қазір дүниедегі батыс әлемінің шығарған технологиясын не үшін жасай алмадық? Ол кімнің кемшілігі? Ол біздің кемшілігіміз да. Біздің кемшілігіміз. Алла Тағаланың әдеті мұсылман, кәпір, пасық, мұнапық, христиан, яхуди, немесе басқа да будда, мәжуси демейді. Оқыған адамға, кәсіп жасаған адамға, жалпы әрекет жасаған адамға Алла Тағала бере береді. Бұл өмірде ешқандай қағида жоқ. Жатып ғалым болып кету, жатып бай болып кету, жатып алып жаңағы жерде бірден үйің бола салу деген ондай қағида жоқ. Алла ондай қағида қоймаған. Пайғамбар оны нәрсе уәде етпеген. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям керісінше не деді? Жаңағы пайғамбарымызға садақа сұрап келген жігіттер болатын. Тепсе темір үзетін. Оларға пайғамбарымыз садақа бермейтін болған. Олардың қолына кетпен күрек беретін болған. Олардың қолына жіп беретін болған. Басқа да бір істейтін бір жұмысын тауып беретін болған. Соны жаса дейді. Бар, ботын сат. Ағаш кес. Жаңағы жерде немен диқаншылықпен айналыс. Мал бақ. Солай асырағаның өзіңе жақсырақ деген. Деп қаншама сахабаларға өсиет айтқан. Тіпті кейбір сұрап келген адамдарға не деген? Пайғамбарымыз сұрасам, хайрун алушы қолдан не дейді? Беруші қол жоғары тұрады деген да. Беруші қол жоғары тұрады деген. Тіпті осыны естіген кейбір сахабалар сол жерде Аллаға ант беретін болған. Ант етемін, өмірім соңына дейін мен ешкімнен ешкімді сұрамай өтем.
өз кәсібіммен өмір сүретін болам деп кейбір сахабалар сөзінде тұрған. Кейбір сахабалар егін егіп, мал шаруашылығымен айналысып, солай берушілерден болған екен де бұны. Сондықтан қадірменді мұсылман бауырлар, дұға әлбетте екі нәрседен тұрады. Біріншісі, бір нәрсені ниет қылып бастайтын болсақ, біз Аллаға тәуекел етеміз. Алладан жәрдем сұраймыз оның жеңіл болуы үшін, оның берекелді болуы үшін, оның біз үшін хайырлы болуы үшін, тіпті біз үшін емес, айналамыздағы отбасым үшін, айналамыздағы адамдар үшін, тіпті сол ел үшін, керек болса бүкіл әлем үшін, жер бетіндегі хайырлы болуы үшін Алладан сұраймыз. Сүйте отыра, соған сай біз не істеуіміз керек? Әрекет жасауымыз керек екен да. Мынандай бір хадис бар білесіздер, иә? Бұл хадисті естіген кезде әр бір хадистің өзінің арқасында бір түсініктемелер болады қадірмен жаман. Құран аяттарында да сондай. Өзінің ғалымдар, немесе пайғамбарымыз, сахабалар, немесе ғалымдар, тәпсірші ғалымдар түсіндірген түсініктемесі болады. Имам Ағзам Абу Ханифа ұстазымыздың заманында бір кісінің әйелі шағым айтып келеді имамға. Не болды десе, менің жолдасым үйден шықпай жатып алды. Себебін сұрады, не үшін дейді? Ауырған ештемесі жоқ. Себебі бір хадис оқыпты да пайғамбарымыздың сол хадиске амал етіп жатыр екен дейді ғой жаңа. Ол қандай хадис дейтін болса, егер сендердің тәуекелдерің сондай мықты болса еді, мынау құстар сияқты рызықтандырылатын едіңдер деген мағыналас хадисте енді құстар сияқты. Құстардың артық дүниесі жоқ, артық запаста қоры жоқ, дұрыс па? Азанда кетеді, кешке ұшып келеді деген сынды. Сонда әлгі адамға барады имам. Не жатыс дейді ғой жаңағы жерде. Мына хадисті оқып алдым дейді. Тәуекел етіп жатырмын дейді ғой. Алла жіберетін шығар. Біраз күннен бері жатып алдым дейді да. Сол кезде сен бұл хадисті дұрыс түсінбегенсің ғой дейді. Анау жақсылап кішкене бір 4-5 рет оқысаң бұл хадисті ойланып былай. Құстар азанда үйінен кетеді деп тұр ғой азанда дейді. Кешке таман келеді деп тұр ғой жаңағы хадистің мәтінінде. Сен сияқты мына жатып ал деп атқан жоқ бұл хадисте дейді да. Деп әлгі адамның райынан қайтарған екен имам, көріңіз ба? Сондықтан қадірмен жамағат, бұл өмірдің қағидасы кім болсаңыз да, әуле болсаңыз да, жаңағы жерде тақуа болсаңыз да, әлбетте берекесі болады. Намаз оқып, көп зікір қылып, Құран оқып, берекесі болады. Бірақ дегенмен бұл өмірдің қағидасы сондай, құптан намазына 1 минут қалған екен. Бұл өмірдің қағидасы сондай, оқымаған адамға, жасамаған адамға, істемеген адамға Алла бермейді. Мынандай сөз бар түріктерде керемет. Жаңағы жұмыс істемеген темірді тот басады дейді. Жұмыс істелмеген темір тот басады дейді. Балық аулағың келетін болса, анау аяғың не болсын дейді? Су бол керек дейді аяғың. Аяғың су бол керек дейді. Суға кірместен жаңағы жерден емесе ұстай алмайсың ғой жаңағы жерде. Сол сында Аллах Тағала жомарт дейді. Бірақ арпа еккен адамға бидай бермейді дейді. Арпа егіп, тікен егіп сен қарбыз алам деп дұға етпе ол жерге да. Не ексең соны аласың. Сондықтан кейбір мәселелерді біз дұрыс түсінуіміз керек құрметті жамағат. Әсіресе өз бетімізше кейбір нәрселерді оқимыз. Немесе бір уағыздан кейбір нәрсені қате түсініп аламыз да, тек сол нәрсемен айналысамыз, кейбір нәрсені тастап қоямыз, кейбір амал шарттарды да. Сондықтан дұрыс түсініп, дұрыс амал жасауымыз керек қадірменді ағайын. Аллах тағала баршаларымызға адал кәсіп, адал рызық нәсіп еткен болсын. Уа ахира дауана, алхамдулиллахи раббиль аламин.